неге? Ойнап жүр отбасы деген осы шығар. Ендігі отырсын мынау. Өмірім біткен жері осы шығар. Қазір әкете ме? Аналар да келіп қалды ма? Сүркен бар ма? Сен не істеп жатсың? Өртегенің не? Шыға беріңе, Ереке, Айсұлуды ұрлаған мен. Мен енді елдің бетіне қалай қарайым? Өз қолымен істегенді, өз мойнымен көтеруім керек. Бар дедің ғой, Әбдірахман. Жүре бер. Жолың ашық. Ереке, мен мұнда өзім келдім ғой. Ереке! Ереке! Жабылып қалды, Ереке, аш, Ереке! Ереке деймін! Ереке жабылып қалды, Ереке! Емене, тілдерін жұтып алдыңдар ма? Қолда тұрған қыздан айырылық балдық деген не сұмдығы, я? Қалай көз жасып қалдыңдар? Таң қалам мен, таң қалам! Ереніңе көріп келдігі бар ма? Қызды мен жасырып отырғанын біліп қойған. Көзіме қара дейм. Көзіме қара. Сен ба жеткізген? Жоқ. Жарайды, Әбдірахман, бір қателік жасаған екенсің. Мен сені кешірейін. Бірақ тыңдап ал. Сен Айсұлуға ғашықсың. Бұрыннан ғашықсың. Қатты жақсы көресің. Ереннің сол Айсұлудың қыз соңынан қалмай жүрген өзің білесің. Содан кейін барып сен қызғанышың туды. Ашуың туды. Ұқтың ба? Содан кейін барып сен қызды алып қаштың. Түсінің ба? Қазір барасында Учасковиға. Қылмысыңды мойындайсың. Оларды осылай алдандыра тұрайық. Әйтпесе Ерен тағы да жұмысымызға кедергі келтіреді. Жоғарыдан қарағандағы көрінісі қандай тамаша. Иә, дұрыс айтасың, мұқыз. Мына табиғаттың әдемілігіне таң қалды. Суретке түсіріп алайын. Оны қайтесің? Достарыма көрсетемін. Сен. Қане бері қараймыз? Естелік үшін әке, естелік. Міне, енді басталды.
Әрі баста. Не тұрып қалдың? Сендерің естерің дұрыс па? Балаша отыр ғой мына үйде. Құдай бәлесін ұлық. Е, шығыңдар бай. Шық. Қазір мен жағдайды біліп келейін. Мұхи? Темірдің аты темір ғой. Экскаваторға бірдеңе болған сияқты. Сәл күте тұрыңыздар қазір. Жүріңіздер, бірге барайық. Жарайды. Е! Кері қайт! Босат балаларды! Табанды жалтырап дедің ғой саған. Е! Сен одан да айтпаш, Мұхитқа. Біз үйді босатпаймыз деп. Енді жерде, үйде сендердікі емес. Мұхиттың меншігіне өтіп кеткен. Ей! Біз бұған дейін де көктен алған жоқпыз. Енді ақшаларының тіпті де қажеті жоқ. Одан да біздің айтқанымызды Мұхитқа айтып барсаңшы. Ей, бауырым. Қашаннан бері батыр болып кеткенсің, а? Ей! Кеттік ендеше. Мына әңгімелерді өздерің шешіп алыңдар. Тоқта. Ұяқпақ тақпалдыңдар сендер. Не болып қалды? Не тұрсыңдар? Не тұрсың? От алдыр, іске кіріс. Ау, көке, ішіндегі адамдарға айтпаппыз. Ә, сен шаруаң қанша, да? Шаруаң қанша сенің, ә? Әрбір деген бұл жердің бәрі менікі. Бол десе. Не ақ пен жетіп тұрсыңдар? Қайтыңдар бұл жерден? Қайтыңдар дейін, бол. Оу, ауылдастарым. Мен берген уәдемнің бәрін орындадым. Ауылға қайтарылғандарына жол болсын, ә? Қой. Біз өз үйімізге қайтқымыз келеді. Оған кедергі келтірме. Мына иттерің жинады, кет бұл ауылдан. Ей, батырдың тұқымды. Сенде мың құбыласың, е, ә? Ақша аз болды ма саған? Керек пе тағы? Мә, саған керек. Керек жоқ ақша. Құдай саған күнім қаратпасын. Тұңа. Келісім шартқа. Келісім шартқа. Қол қойғандарың кеше ғана. Араздаспайық. Тарқаңдар болды. Саған керек келісім шарт па? Да, ал онда. Ей, ей. Ей, трактор. Міндейін мен саған. Мен саған ақша төлегем. Отыр. Біз сенімен ойнап тұрған жоқпыз. Біз өз сөзімізді, шын сөзімізді айтып тұрмыз. Біз еш қайда кетпейміз. Дұрыс айтады. Мына қос домбыраның көмейіне қорғасын құятын кез келді-ау дейім, ә? Ә, тарқаңдар, ә? Ашулансам қиын болады қазір. Бол, тарқаңдар! Әке, кетсек қайтеді. Иә, сенің күдігіңнің жаны бар. Адау төбелеспен бітпейтін түрі бар. Бұлыққа батып жүрмейік. Кеттік бұл жерден. Көмекшіме хабарлашшы. Тезірек ұшақ жіберсін. Жақсы. Ой, аға! Ой, тоқта! Мен барсын. Сол керек болар. Ой, тоқтаңыздар! Бәрі дұрыс болар, тоқтаңыздар дейін! Әй! Тоқта! Тоқта дейм! Әй! Қазір! Дұрыс болады! Өй! Өй, өңкей арам тамақтар! Болайын деп тұрған істі! Мөлдіріңдер! Үнді мөлерің қарашы. Сен ба? Кінәлі? Жоқ, сен ба? Жоқ, сен ба? Қиратуды қазір сендерден бастаймын. Бұлай тұрындар! Бұлай тұр! Мүке, мүке, біз енді бәрі әділ болсын дедік қой. Не болды сонша? Рауылда құлынтайдай бір көсіп едік қой. Қойсам шынды. Жөбі түзу, сөз енді шықты аузыңнан.
құлын дайдай деп қояды. Ал жарайды. Бір ауылда өстік. Сондықтан маған қазір кедері келдірмесіндер. Бұлай тұрыңдар. Тұр бұлай. Ойбай. Тұрыңдар бұлай. Мүкін, мүкін. Участковый келген екен ғой, ә? Міндетің ендесіңе түсті ме, күшік? Сен кешіктің. Болды енді, тоқтат. Тоқтат? Ал тоқтады ма? Ал тоқтады ма, ал. Бірақ маған тиесілі жердің бәрін қиратып барып, бірақ тоқтайды. Содан кейін барып, сенің бөліміңе барып, түсінік жазамын. Сол жақта күт мені. Темірдордың ар жағында алғаш танысқан кездегідей. Болды енді, қай-қайдағын айта берме. Мен енді саған бірде бір үйді бұзғызуға рұқсат бермеспін. Көке, бұл жердің бәрі менікі. Бұзам ба, қайта салам ба, қиратам ба, өртейім ба, өзім білем. Бағана таңертең ауылдың тұрғындары сенің үстіңе арыз жазды. Мыналар ма? Мыналар ма? Сен ба үйреттірген? Ал мен? Өзінде біліп едім. Бұлар қалай сен тыңдай қалды екен, әр? Тыңдады. Көңілгі ғанымды сөз болған соң тыңдады. Әкім екеміз айтқан соң келісім берді. Мынау, соттың арызы. Судья саған ауылды тегістеуге рұқсат бермеген. Кеш. Тым кеш. Қайта бер, қайт. Кеш. Кеш дейін. Мен емес, сен кешікке шығарсың. Ал біз дәл уақытысында келдік. Дәл мезгілінде. Оның баған. Осының бәріне. Мынау күнәлі осының бәріне. Қайдан ғана. Қайдан шықтың сен, а? Аяқ қоратылы ба? Енді қарсыласудың қажет жоқ. Қалған әңгімені бөлімге барып жалғастырайық. Жүр, жүр. Жүр, баста. Жүр, баста. Әне өтәксіңе. Ал жүр, не құқсы жасын жүр. Жүр, бөлімшіңе барайық. Мен түсінік жазайық. Жүр, ал, жүрсін шене құқсы. Құдай, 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 құдай. Өшір, не сіңгердірсің? Өшір! Сен төбет қайдан сапеті қалдың, а? Бұқыт, мен төбет болсам төбет шығарым. Бірақ сен де адам емессің. Адамдықтар жұдай болғансы. Түсіндің бе? Кеші өмін кейін. Келін жо. Қалғалай. Мен жаңаған ана жоқ деді. Бұл жерге қалай тап болған? Сен көзсіз батыр екесің. Жеңілетініңді біртіп, жеңілмегенің риза болды. Айтының білдім ғой. Онда тұрған не бар? Бұдан не өзгерер дейсіз? Не өзгерер дейсің? Сендер өлейсіңдер, ә? Кезінде мені жамын шайқасқан. Бірақ мен оған төселген адамым ғой. Бүгін мен түстің ортасында тұрғандай.
Осының бәрі бір ертегі сияқты. Ертегі несі? Ертегі дейсің бе? Сен жан сақтау бөлімінде ес түсіп жатқан адамсың. Сонда мен? Сенің тағдырың құлсын. Ал бірақ бәрі өз қолыңда ғой. Еренжан, мен саған шынымды айтсам, шын өмен ризамсам. Не үшін? Сен білесің бұл. Менің қазда тұрып жатқан жерімде жағдай мүлден бөлек. Туған жеріме бару үшін сен ұрпақтарын қадірлеп, қастерлеп, салт дәстүріңді ұлықтау керек. Мәне сонда ғана отаныңа барып сағынышыңды баса аласың. Мына соңғы кезде өзің білесің, мына жұрт мені алиесін алмақ түгілі алаяқтың арбауында жеңіл ақшаның соңында кетті. Мәне, сондықтан мені бұл жаға келуге тыйым салдық. Бірақ мен сонда да туған ауылыма сағынғандықтан жегеліп тұрам. Жерлестеріме ақыл айтпақ болдым. Бірақ мені тыңдаған кім бар? Маған алғыс айтудың қажеті жоқ. Бұның бәрі менің қызметтік міндетім емес. Бірақ мен саған сонда да риза. Еренжан, жер менімен кеттік. Сіз бен бе? Е, менімен. Әзірге бара алмайтын шығар. Қай жерге баратынды ішің сезіп тұрған шығар. Бірақ ол жаман жер емес. Мен ол жерді қабылдаймын. Әрине қабылдайды. Өйткені сен де батыр емес. Еренжан. Жер. Рұқсат па? Кел, кел, кел. Әй, Азамат. Қалай? Келдіңе бәйті көр. Келдік. Жолға шығамыз ба? Сізде барасыз ба сонда? Е. Ол. Екеуін қазір ұстарда. Өзім жеке қатысқым кетті. Жүр. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Кіріңіз. Тұмабай шынымен сіз бе? Отырыңыз. Өзіңізге хат жазған едім, бірақ сізді келет деп ойламадым. Неге көрінбей кеттіңіз? Мен көшіп қонып жүріп. Оо, жақсы болған екен, жаңа үйге кірдіңіздер ғой. Жоқ. Сол ескі ғой. Сізге мына арыз жаза келіп едім. Бұныңыз дұрыс болды. Мен қазір сізді жаңа нысанға жіберемін. Онда өзіңіз... Рахмет. Рахмет сізге. Қандай жұмыс екенін білгіңізді келмей ме? Рахмет!
бір рет жиналыстар. Есеп беруге тиіс әріптесім бір тапсырмамен келе алмай қалды. Содан амал жоқ, мен сөйлейтін болдым. Оқып жатырмын. Бір кезде қарасам, алдымда отырған полковник қалып кетіп, ұйқыны сойып жатыр. Ал бастық болса, керісінше мені ұйып тыңдап отыр. Бірақ бастық полковникті байқап қойды. Бізге ымдап, бөлмеден шығыңдар деп белгі берді. Сода не болды? Содан артынша бастықтың өзі шықты да, жиналысты хатшының бөлмесіне барып жалғастырды. Бірақ кейін әлгі полковникке талқылауға қатыспаған үшін сөгіс берді. Жалғанын? Жарқан Батыр, сіз ештің естіген жоқсыз ба? Жоқ, ештің естіген жоқ. Бәне, тағы да естілді. Мені біреу шақыратын сияқты. Ей, сағын, не болды? Дүрсің сен? Танысы дауыз. Кімек мұл? Естідіңіз бе? Қыздың да осы сияқты ма? Е. Ерен! Ерен, көзіңді аш! Ерен! Ерен! Ерен, тастап кетпеші мені! Ерен! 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 Ана қыз жылап жатқан сияқты. Маңыңыз кетеді уақыт болды. Бұл тез. Жарған Батыр. Айып етпеңіз. Менің осында қалған дұрыс шығар. Ей, саған не болды ма? Айық асын, бармайымды. Түсінесіз бе, менің бітпеген шаруам бастан аса. Тіпті ана 90-дық есепті де аяғына дейін жасамаған едім. Тезірек сауығып, соған кіріскенім жөн шығар. Жарай, сенікі де дұрыс шығар. Сенің көп қол қаламай қояйды. Әй, қайтар жолды ұмытып қалған жоқсың ба? Жоқ, қайтар жолды білем ғой. Еренжан, қош бол. Есіңде болсын. Мағыналы өмір сүретін болсаң, екеміздің тағы да кездесуіміз мүмкін. Қош бол, Жарған Батыр. Қош бол, Ерен Батыр. Қош бол, Жарған Батыр. Сөйлеме. Енді бәрі жақсы болады. Уайымдамаңыз. Thank you.
аты жөніңіз? Менің төлік жатым сенде. Сол жерден қарап ал. Сұрағыма жауап беріңіз. Мен қорғаушым қайда? Сен соған жауап бер алдым мен. Аты жөніңіз? Өтебай Қаптағаев. Сіздің сол жерде болғаныңыз дәкеңіз растап отыр. Растасақ айтайын. Болдым. Ұйықтадым. Білмеймін, біз ұлым екеміз көлікте тұрдық. Нақты қайда болдыңыз? Әшірағым, біз ол жерден кетіп қалғанбыз. Білмеймін мен. Бас қайтарыңыз жоқ па? Жоқ. Жоқ қой? Жоқ. Демек, қылмысты Мұхиттың сіздің бұйрығыңыз бойынша жасағанын жоққа шығарасыз ба? Әрине. Мұнда қол қойыңыз. Мынау қаладан шықпау туралы құжат. Қол қойыңыз. Бұл жерден шығайын, капитан. Ісім сенімен болсын. Ерен. Мен естіп тұрсың ба? Жарған Батыр қайда? Қайдағы Жарған Батыр? Біз ауруханадамыз. Мен сенің даусыңды естідім. Сен мені шақырдың. Сен екен ол. Ерен! Ерен! Әй, Ерен! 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 Қайда? Ерен! Өй, Ерен! Әне тұр ғой. О! Әй, Ерен қалайсың ә? Жата қалай? Ә? Әй, мұна жерден жанына өтпе жатқамыз. Сосын серік, мұнда Ерен жатыр. Барып кіріп шығайық. Қалым білейік дегесін. Келгеніміз ғой. Қошем ол. Ерен, жағдай қалай? Бауырме, сен қошем олды дегеніңді қой енді. Әйтпесе мен сен қалада өскен, қалада жинаған беделіңе қарамаймын. Бұрымда ғана Еренің қасы жатып тастайды. Онда екеуміз бірге жатамыз. Қой. Ерен, егер тарығатын болсаң ай, көмектесеміз. Құдайға шүкір, таныстар бар ғой. Ау, Ерен жан, амансың ғой деген. Ай, мен саған ана тамақ әзірлеп беріп жібердім. Бақыт жан ағаң сенің денсаулығың үшін деп бір жылқыны құрбандыққа шалған еді. Соны бүкіл ауылға етін таратып бердік. Енді өзіне кішкене ауыз тисін деп ет асып беріп жібердім. Әй, баланың басын ауыртып қайтесің. Көріп тұрған жоқсың ба әлі? Бас ауырып тұр ғой. Қоймаңыздаршы сіздер. Мен бір нәрсе айтайын. Ерен, әкім келем деген, бірақ келе алмады. Сәлем айтып жатыр саған. Сәлем айтып жатыр. Жақсы айналайын. Қалай Ерен? Ама сен қайда жүрсің ғой? Күні бойы хабарлассам, телефон көтермейсің ғой? Ой, бір қолдамашы, жұмыстан босатып қалды. Қайтем мені. Қысқысыңдар ей. Жұмыстан кейін жиналыс. Ой, қалай? Ой, болды. Мен бастасам, жағдайың қиын болар. Бол, ағайындар, бол. Шуламайық, емхана қой мынау, шуламайық. Ереке, біз енді жиігеп тұратын боламыз. Кезірек жазыл. Айтпақшы, біздің ауылға жаңадан сенің орнына участковый жіберейін деп жатыр дейді. Ол участковый құрсын. Участковыйды қол жіберем. Мен сонымен даңғырлатып әлі айтамын. Одан да сенің болғаның жақсы ғой. Үйренген
Ben жау. Қағаздарды не істейміз? Тезірек жина, бәрін сал. Лақтырайын ба? Қайдағы лақтырған, далаға шығып өртейміз. Жарайды. Сал, сал. Керемет. Өзі уақытта келіп жүріптір. Қағаздарды жинап үлгеріпті. Бізде де қағаз бар. Ордер деген. Тұтындаңдар. Қайда жүрсің? Бұл көрінбедің ғой. Жаңа полиция участогіне барып жауап бердім. Мұхитты әлгі адаммен көргенімді айттым. Әлгі қымбат көлік мінген азаматты айтамысың? Иә, ата. Ой, жарайсың мына жігіт. Шынымды айтсам, ерен болмағанда соның бәрін айтпас едім. Әкеш, дәл болды. Айналаны бір шолып көрейін. О, берген өлең айтып отыр. Серік қоршауы шегелеп жатыр. Берік, көмекке келді егізіне. Ята, Серік ауылға оралам дегенше, Берік қатты қиналды ғой. Бұл олар егіз емес бе? Олар бірін-бірі көрмесе тұра алмайды. Ана қара торы қыз кім? Қараш. Қане? Танымадың ғой. Ол Қатипаның сіңлісі ғой. Солай бала. Сізден жатып сөйлескен ыңғайсыздау болды. Мен тұрмын. Жоқ, саған тұруға болмайды. Өзіңе ыңғайлы болсын, жатып сөйлесе бер. Мынау тексеріс бойынша табылған жаңа деректер мен түсірілген суреттер. Мә, қарап шық. Сен жоқта біраз тер төгуге тура келді бала. Ай, өзіңді құдай қатты сақтапты ғой, осындай кіп кішкентай ауылда осындай жағдай болады деп кім ойлаған? Аман есен жазылып шыққаннан кейін өзің таңдап, өзің сараптап, керек мамандарды аларсың. Сонда мен ауылдағы жұмысыма қайтып оралмайын ба? Енді ауылды қайтесің. Оның үстіне мына сен сияқты қаланың баласынан ауылдың баласы шықпайтын сияқты ғой өзі. Негізі ауылдың тірлігіне енді төселе бастап едім. Солай ма? Ауыл маған ұнап қалды. Қойшы. Ана. Сәлеметсіздер ме? Сәлемет бәке. Бөгет болған жоқпын ба? Оқасы жоқ қалқам. Ешқандай бөгет болған жоқсың. Иә, мен қайтайын. Сен енді аман есен жазылып шық. Ауылыңа қайтасың ба?
Жоқ, қаланда қаласың ба? Сосын өзің шешесің. Жақсы ма бала? Жақсы. Айтпақшы, құжаттарды уақытында тапсырып жүрсіңші. Сау болыңдар. Қатипа? Айгүл? Сен бұнда не істеп жүрсің? Бір минутқа кіріп шығайын деген. Бір минутқа? Бір минутта сен мен ақша ала алмайсың. Әдемі болып кетіпсің. Көрініп тұр ма? Арықтадың қарашы. Міне қара. Қазір алпыс келе көрсетіп тұр. Бірақ айдың ішінде мен соншалықты арықтадым. Қалай қиналдым десеш. Бір ай бойы тамақ та ішпедім. Алтыдан кейін мүлдем тамақ ішпедім. Соншалықты маған қиын болды, бірақ та нәтижесі бар. Айгүл? Айгүл? Бақытжан қымызханаға қымыз алып бара жатыр. Әкеш. Бүгін Бақытжанның қымызы жақсы болар. Тәуіппен кенже қан келе жатыр. О, әне, Ерен кетіп бара жатыр. Ерен, Ерен, ата қараңызшы. Әне, Ерен кетіп бара жатыр. Форма сөзіне жарасады, қараш. Айтпақшы, ата мен сені сұрайын деп едім. Осы біздің ауылдың астында алтын бар деген рас па? Ай, балам, ай. Сен де көрінген кесен еді екенсің. Алтын жер астында емес, алтын жер бетінде. Қолымда сендер. Thank you.